Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Назарларыңызды мына бейне жазбаға аударыңыздар. Кейінірек роман таспаға түсіріліп, қазақ кинематографиясының алтын қорына енген көркем фильмдер қатарын толықтырды. Патшаның жарлығы шықты, қазақтар соғыс қылатын бол! Ақап қазуға бәріңде барасың. Құрсызын, құрманы қандай керіп бірсің? Жазығым не? Итаршы. Оқушылар, өздеріңіз байқағандай, бүгінгі сабағымыз «Қан мен тер» романы туралы болмақ. Сабағымыздың тақырыбы Әбдіжәміл Нұрпейісов «Қан мен тер» романынан үзінді. Бүгінгі сабақта сіз тыңдалған мәтіннің негізгі мазмұнын түсінесіз, детальды ақпараттарды анықтайсыз. Сабағымыздың жаңа сөздерімен, олардың мағыналарымен танысайық. Тайыз – терең емес, саяз – таяз. Шошу – зәресі ұшу, қорқу. Жарамсыз – түкке жарамайтын, керексіз, іске алғысыз. Абайлау, байқау, сақтану. Аттылы, аттылы, ат мінген, астында аты бар адам. Ау, ау, балық ұстайтын, үлкен, сүзгі, тор. Ашу, ашу, адамның ыза мен реніштен пайда болатын күй қалпы. Жадырау. Жадырау – шаттану, рақаттану, көңіл көтеру. Оқушылар, өткен сабақта біз Әбдіжәміл Нұрпейісовтің өмірі мен шығармашылығымен танысқан болатынбыз. Олай болса, өткен сабағымызға шолу жасайық. Бірінші тапсырма – сұрақтарға жауап беріңіз. Әбдіжәміл Нұрпейісовтің «Қан мен тер» трилогиясы неше кітаптан тұрады? «Қан мен тер» трилогиясында қандай оқиға бейнеленген? Бұл шығарма қанша тілге аударылды? Еламан секілді төзімді адамның күрескерлік рухы арқылы автор нені көрсетті? Трилогия негізінде қандай фильм түсірілді? Сұрақтардың жауабын бірге тексерейік. Әбдіжәміл Нұрпейісовтің «Қан мен тер» трилогиясы үш кітаптан тұрады. «Қан мен тер» трилогиясында Арал өңірінде болған тарихи оқиғалар бейнеленген. Бұл шығарма 35 тілге аударылды. Еламан секілді төзімді адамның күрескерлік рухы арқылы автор халықтың өмірін көрсетті. Трилогия негізінде «Қан мен тер» көркем фильмі түсірілді. Мәтінді мұқият тыңдаңыздар. Теңіз жайында әңгімелескен керемет. Әңгіме болатын балықтың бағыты қалай? Тереңге кетеме, тайызға шығама. Бүгін күн қалай батты? Ертең жел соға ма, жоқ па? Балықшылар бүгін райдың үйіне жиналды. Олар теңіз жайында, балық жайында әңгімелесіп отырды. Аттылы біреу есік алдына тоқтады. Аттан түсті, атты байлап, сәлем беріп үйге кірді. Кіріп келген кәлен еді. Балықшылар кәленді таныды. Балықшы жас жігіт, аға, отырыңыз, төрге шығыңыз, деді. Кәлен төрге шықпай төмен отырып, Еламан,
саған келдім деп, ойындағысын бірден айтты. Кәсіп іздеп келдім. Атырлауды қойып, енді балық аулауға шықтың ба, деді Рай. Балықшылар шошып қалды. Кәлен асықпады. Ол ашуланбай, түк болмаған кісідей жадырап, «Бала қой деп жүрсем, ер жеткен екенсің», деді. Балықшылар жадырап сала берді. Еламан, «Жарайды, шаруаңды айт», деді. «Саған кісі керек дейді ғой, мені пайшерік қып алуға қалайсың. Мұз оятын кісі керек пе?» «Ал керек, ендеше мен ал. Шодырға бар, билігі сонда. Міне сөз, ендігі жерде сендермен бірге жүріп көрейін». Ертеңінде Еламанға Андрей келді. «Сақ бол, Федоров аудың барлығы жарамсыз деп жатыр. Ертең сені бар адамыңмен мұз үстіне айдап шығайын деп жатыр. Мұз әлсіз емес пе?» «Оны мен де айттым. Бірақ Федоров тыңдамайды. Сақ бол, тек абайлап сөйлес», деп кетті Иван. Мәтінді тыңдап болсаңыздар, тапсырмаларымызды орындайық. Екінші тапсырма. Сұрақтарды жауабымен сәйкестендіріңіз. Тапсырманың дұрыс жауабын бірге тексерейік. Балықшылар кімнің үйіне жиналды? Балықшылар Райдың үйіне жиналды. Оларға кім келіп қосылды? Оларға Кален келді. Кален не себепті келді? Кален оларға кәсіп іздеп келді. Кален кім болғысы келді? Кален мұз оятын кісі болғысы келді. Андрей Еламанға нені ескертті? Андрей Еламанға сақ болуын ескертті. Үшінші тапсырма. Мәтін мазмұны бойынша жоспарды ретімен орналастырыңыз. Тапсырманың жауабын бірге тексерейік. Теңіз жайлы әңгіме. Балықшылардың жиыны. Кәленнің ойы. Андрейдің кеңесі. Төртінші тапсырма. Үш нұсқаның ішінен қажетті сөзді таңдап жазыңыз. Тапсырманың дұрыс жауабына назар аударыңыздар. Балықшылар балықтың бағыты, тереңге кетуі, тайызға шығуы туралы сөйлесті. Балықшылар бүгін Райдың үйіне жиналды. Аттылы біреу есік алдына тоқтады. Олар балық жайында әңгімелесіп отырды. Бесінші тапсырма. Оқиға желісі бойынша эмоция кестесін толтырыңыз. Тапсырманың жауабын бірге тексерейік. Теңіз жайындағы әңгіме. Бұл жерде рахаттану. Балықшылардың шошуы. Қорқу. Кәленнің түк болмағандай жадырауы. Бұл жадырау. Биліктің шодырда болуы. Бұл мұңаю. Андрейдің Еламанға ескертуі. Бұл қобалжу. Алтыншы тапсырма.
мәтін бойынша кестені толтырыңыз. Тапсырманы орында болсаңыздар, жауабын бірге тексерейік. Мәтіндегі кейіпкерлер: Рай, Кәлен, Еламан, Федоров, Андрей. Олардың кәсібі балықшылық. Кейіпкерлерге мінездеме: балықшылар еңбекқор, ұйымшыл. Еламан балықшылардың қамын ойлайтын, көбіне шешім қабылдайтын адам. Кәлен ұрлығын тастап, кәсіппен айналысқысы келді. Андрей балықшыларға көмектескісі келді. Федоров балықшылардың жағдайын мүлдем ойламады. Жетінші тапсырма. Мәтін мазмұны туралы пікіріңізді төрт сөйлем құрылымына салып жазыңыз. Тапсырманың дұрыс жауабына назар аударыңыздар. Пікір: мәтінде балықшылардың ұйымшылдығы суреттелген. Дәлел: олардың Райдың үйінде бас қосуы. Мысал: балықшылар бүгін Райдың үйінде жиналды. Олар теңіз балық жайында әңгімелесіп отырды. Қорытынды: үзіндіде балықшылардың жауапкершілігі, ұйымшылдығы, еңбекқорлығы туралы айтылған. Осымен сабағымызды қорытындылай келе, сіз тыңдалған мәтіннің негізгі мазмұнын түсініп, детальды ақпараттарды анықтадыңыз. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.